Ақтөбедегі Кемал жастар театры Абайдың Алмас Темірбайдың өлеңдерінен сахналық композиция мен байқау шымылдығын ашып берді. Содан соң облыс әкімінің орынбасары Ербол Нұрғалиев құттықтау сөз сөйлеп, әдебиет мерекесінің маңыздылығы туралы айтты. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында біздің жалпы мәдениетімізді дамытуға, оның ішінде салт-дәстүрімізді дәріптеуге үлкен міндеттер қойылған. Мынау бүгінгі өтіп жатқан шара бұл сол міндеттерді атқару үшін жасалып жатқан шара деп білеміз. Көркем сөз оқу шеберлерінің байқауы мемлекеттік рәміздердің 25 жылдығына орай Қазақстан халқы тілдері апталығы аясында ұйымдастырылып отыр. Мақсат мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейту, тіл мәдениетін көтеру, көркем әдебиетті насихаттауды жандандыру. Дәстүрлі түрде өткізіліп келе жатқан шарада мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлының құттықтау сөзі оқылды. Адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп, деген азаматқа ортақ ғибратты үнін тереңге үңілген ұлы ақын жүрегінен шыққан сәулені бүгінгі ұрпаққа үлгі ету мен терең танытуды насихаттайтын осындай дәстүрлі шараның ғұмыры ұзақ болғай. Еліміздің әр түкпірінен жиналған жергілікті жерлерде үздік деп танылған өрендерге сәттілік тілеймін. Байқауға Ақтөбеден өзге Алматы қаласы және 13 облыстан 15 үміткер келді. Ал Ақмола облысынан келген Гүлзат Қайыргелді жастайынан әдебиетті жаны сүйеді. Шаңырақ студенттік театр ұжымында өнер көрсететін ол бүгінгі байқауға Шыңғыс Айтматовтың ғасырдан да ұзақ түн романынан үзінді дайындап келіпті. Тағы Мұхтар Шахановтың шығармашылығынан поэзия орындамақ. Бүгін байқаулардың ұйымдастырылуының өзі тілді жаңағы дамыту дейді ғой, көркем сөзді насихаттау үшін. Мен біздің ақын жазушыларымыздың қазір жастардың көбі біздің нағыз осы корифейлерімізді оқымай жатады ғой. Сол кісілерді насихаттап, шығармалар, көркемдігі жоғары шығармаларды оқып, тіл байлығымызды дамыту, қалай өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды бойымызға сіңіру болып табылады ғой, жалпы жастарға үлгі. Өңірлік деңгейде көркемсіз оқу шебері атанған қатысушылар байқауда екі кезең бойынша бақ сынады. Бастысы үміткерлер қазақ әдебиетіндегі шоқтығы биік, кез келген тұлғаның шығармашылығынан үзінді оқуы тиіс. Мәселен, оңтүстік Қазақстан облысынан келген Нұрсұлтан Орынбек Абай мен Тоғжан арасындағы сезімді, ақтөбелік Алдияр Алтынбек өмірдің рухани құндылығы туралы шығарма орындады. Ал олардың орындау шеберлігі дайындығына елімізге белгілі қоғам қайраткерлері, филологтар бағасын берді. Ақтөбе біздің 14 өңірдің бірі болып отыр, 4-ші қала болып. Одан кейін бұл жердің сөз құдіретін түсінетін азаматтар өте көп. Сондықтан жалпы бұл барлық өңірді аралап келе жатыр. Кезек биыл Ақтөбенікке болды. Келген жастардың барлығы да кеше біз дайындықтарын көрдік, шығарманы түсініп, соны халыққа жеткізгісі келіп, өздерін көрсеткісі келіп дайындалғаны бізді қуантады. Барлығы дерлік жастар. Кеш соңында жеңімпаздар анықталды. Бас жүлде 300 мың теңгені ақмолалық Гүлзат Қайыргелді, бірінші орын 200 мың теңгені Қостанайдан келген Ділда Қайратқызы, екінші орын 150 мың теңгені маңғыстаулық Әлібек Тағаберген, ал үшінші орынның 100 мың теңгелік жүлдесін павлодарлық шығыс қазақстандық қатысушы қанжығаларына байлады. Үш қатысушы ынталандыру сыйлығы 50 мың теңгемен марапатталса, қалған үміткерлерге 20 мың теңгеден ақшалай жүлделер мен алғыс хаттар үлестірілді. Гүлбағдат Қайратқызы, Мержан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.